Қажылыққа аттанатын адамдар ықтияты ретінде өздерінің туған туыстармен мәңгілікке қоштасады. Себебі олардың қайтып келуі тек бір жаратушының қолында. Ал қасиетті сапарға барарға дейін бірнеше талаптар орындалу керек. Содан кейін ғана қажылыққа еркін кете алады. Қажылыққа баратын адам не дайындалып көру керек? Қажылыққа барып келгенше үйіндегілер аш қалмайтындай жағдайды жасап қойып, өзі де барып келуге жететіндей бір қаражатты жамғару керек өзіне. Одан кейін ең жақсы дайындылық деген Аллах Тағала Құранда ең жақсы дайындылық бұл тақуалық дейді, Алладан қорқу. Мұхаммед Жереп қария биыл қажылыққа бірінші рет бара жатыр. Жасы 60-тан асқанына қарамастан осындай алыс сапарға шығуға бел буды. Өзінің көптен бері арманның орындалғанына қобалжып тұр. Аллаға шүкір, періштелерімен деген екен. Міне Аллаға шүкір, енді және үлкен қажылыққа бара жатырмыз. Бұл Алланың қалауы. Алла бізді қалап шақырған екен. Қояқтағы нан несібе пайғамбар Мұхаммед Мұстафа саллаллаху алейхи уассаламның жүрген жерін, тұрған жерін, ей Алла бізге зиярат етуді қабыл ет деп Алладан сұрадық. Бүгін мінекей Алла нәсіп етіп мінекей сапарға шығып бара жатырмыз. Жалпы Қазақстан бойынша қасиетті Меккеге баруға 3200 адам ниет білдіретін болса, оның 750-і Шымкент қаласынан. Олар қажылыққа бармас бұрын арнайы діни оқу сауаты курсынан өтеді. Барлығы курстан өткен, бір айлық курстан өткен барлығы. Сабақты өте әдемі атқарды бұлардың барлығы. Қажылыққа дайын бұлардың барлығы. Құда қаласа. Меккеге барушыларға тағы да қойылатын талаптардың бірі денсаулық. Яғни арнайы медициналық тексерулерден өтіп, екпе салдыру керек. Ең үлкені Қазақстан бойынша 90 жаста қариямыз ұшып баратыр. Оның денсаулықтарын бәрі тексеріліп, сол рұқсат медицина мекемелер жағын рұқсат алғаннан кейін ғана ұшып жатыр. Биыл исламдағы діни мерекелердің бірі Құрбан айт Қазақстандағы 11 тамызға бекітіліп отыр. Қажылыққа баратындардың барлығы сол күнге дейін Меккеге жетіп, құрбандық шалып құлшылық жасайды. Камила Есенғали, Амантай Өлбек, Абзал Турабек, Фоторар телеарнасының жаңалықтар қызметі.